Фериде Хайрлаева, пижама улькесы. Бір заманда бар екен, бір заманда йоқ екен. Дүнияның ең дүлбер ерінде бір мүджизеви үлке бар екен. О үлкеде шенген санлар яша екен. Бүйіклерге балачықлар тек ренкли пижамалар киіп кезе екенлер. Оның үчін бұл үлкеге пижама үлкесі адыны бергенлер. Меркеш шиерінің соқақларында чичек ачқан ешіл тереклерінің көлгесінде, ятақларда, емшақ ястықлар үстінде ятқан балачықларының түшіне ажайып мақлюқлар келе екен. Пижама үлкесінде балачықлар шен ве пек муаббет яша екенлер. Күндіз ве кеже ренкли пижамаларына чықармағандар. Күндіз масал язғанлар, түркі ерлағанлар, ойын ойнағанлар. Кеже есе татлы-татлы ұйықлаған екенлер. Тек бір қызчықның пижамасы қара екен. Чүнкі оның табиаты ярама екен. О, ачувлы, ярамаз бір қызчық екен. Кімсенен ойнамай, қайда барса қауға еті екен. Ерке сона ярамаз зері де екен. Ама о, не қадар ярамаз олса да, оны қайғырған достлары бар екен. Бір күн Элина Мерьям ве Асан бұны көріп, қызчыққа ярдым етмеге естегенлер. Асан ескіден қалған бір әфсанені біле екен. Бұ әфсанеде пижама үлкесінің дағыларында ажайып бір сандық сақланып ятқаны аңлатыла екен. О сандықның ішінде бір тылсымлы шемсие бар екен. Кімде кім о шемсияны ачып, башы үстінде тұтса, тербиелі ве мереметлі инсанға чевірілі екен. Күндерінің бірінде үч дос, Элина Мерьям ве Асан бұ сандықны тапмақ үчін йолға чыққанлар. Кеже ве күндіз раатлығы білмеген балачықлар пижама үлкесінің қара дағына барғанлар. Амма о сандықны тек яхшы ішлер япқан бір инсан тапып ола екен. Йолда Мерьям Элина ве Асан бір дедені раст кетіріп, оңа ағыр одынларыны евіне алып бармаға ярдым еткенлер. Суы салқын озенның янында есе, ағылап тұрған оғланчықны көріп, евіне алып барып, анасына бергенлер. Йорулып, ач олған балачықлар озен ялысына отырып, отмекнің сон парчасын ашамаға істегенде, о дахасы таш үстінде отырған қарт битайчықны көргенлер. Отмекні болып, оңа да бір парчасыны ұзатқанлар. Минеддар битай балачықларыны балабан ташының янына алып барған ве «Құдырған сандығыныз шу ташының түбінде» деп қайып болған. Асан ташыны көтерген, ве оның түбінден кершектенді сандық чыққан. Элина ве Мерьям сандықны ачып, тылсымлы шемсияны алғанлар. Балачықлар бір даққа жоймайып, пижама үлкесінің бас жеріне чапып барғанлар. Зераны тапып, оның башы үстінде тылсымлы шемсияны ачқанлар. Балачықларының көзлері өгінде мүджизе мейданға келген. Зераның қара пижамасы о даққасы сары ренкке боянған. О күнден соң ярама зера мераметлі зераға чевірілген. Достларыны севіп сайған, оларға ярдым етмеге тұрышқан. Башқа инсанларға есе, әр вақыт үрметнен давранған. Тылсымлы шемсие есе, пижама үлкесінің музейінде бұл күнге қадар сақланып тұра.
Әм ойнамақ, әм өгренмек артық мүмкін балалар. Яңы сайтқа дәвет әте сізні қырым джуниорлар. Мында беклей пек мирақлы ве файдалы ойынлар. Ана тіліні өгренмеге ашықыныз, ей достылар!